төбемізден тамған тапшыны айтып бармаған жеріміз қалмады. Редакциямызға келіп түскен хаттардың бірінің мәтіні осындай болып, 1985 жылы қабырғасы қаланған тұрғын үйді мекендеушілер шағым айтуда. Тозығы жеткен шатырдың жөндеу көрмегеніне көп жыл болған екен. Бар дүниесін жиыстырып қойып, төбеден тамған тамшыны тосқан жұртшылықпен тілшілер тілдесіп қайтты. Украинская 4-ші көшесінде орналасқан тұрғын үйдің жағдайы осындай. Тұрғындардың мәлімдеуінше 2 жыл бұрын тастаған арыз шағымдары қаралмаған. Ал тұрғын үйдің жай-күйі бүгінде осындай болып тұр. 2 жыл болды біздің арыз шағым жазғанымызға. Бір жауап келмеді. Біз Альфа пәтер иелері кооперативіне қараймыз. Олардан да келіп кеткен көмек болмады. Модернизациялауға берілген, алайда қанша жыл болды осы жерде тұрып жатқанымызға. Бірі келіп төбемізді қарап кеткендерін көрмедім. Аяқтай барып та қайттық, бірақ ешбір жерден жауап болмады. 9 қабатты үйдің жедел сатысы да қақырап тұр. Тұрғындардың жай-күйін көріп, арыздарын тыңдап, сол мекен-жайға жауапты пәтер иелері кооперативінің қызметкерлерін іздеп жұмыс орындарына бардық. Олардың да берер жауаптары дайын болды. Былтыр бірінші лифтін алып сап, тек қана не жасағымыз келді. Сол ақша болмағасын, тек қана кірішінің өзі 3 миллион бірдеңе, 4 миллионға да шешіп тұрды. Бірақ не болмады? Бригада болмады, бір подъезд, қалғандар бар жасалынды. Биыл сол неге сеніп қалғандықтан бізден жасай алмадық. Ойладық сол күзге дейін сол модернизация бойынша өтеді деп ойладық. Мен алдында ойлағанмын, салафан тартамын ба деп. Бірақ ол салафанды крепить ету үшін манағы бір кирпичпен бірдеңемен бастыру керек. А кеше қатты желде мысалы сол бірінші подъездің несін көтеріп алып кеткен, рубероидтерді төменге лақтырған. Сол сияқты енді мана кирпичті бірге біреудің басына тағы түсіп кетеміз деп тағы қорқамыз. Басқалай ештеңе жасай алмаймыз қазір. Сол енді көктемді күтеміз. Күзден жұмыс көктемге қалыпты. Енді көктемнен жазға қалдырмай осы жылдың жарты жылдығында тұрғындардың тілеуі орындалады деп үміттенеміз. Қалымқас Бейсенғалиқызы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абегенов, ТДК 42 телеарнасы.